Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстанға осыдан 20 жыл бұрын келген 53 жастағы тұрғын азаматтыққа әлі күнге қол жеткізе алмай жүр. Төл құжатын жоғалтып, талай мекеменін табалдырғын тоздырған азамат қазір тұрғылықты жер жоқ адамның күйін кешуде. Қарағандыда тісін емдетпекші болған әйел ажал аузынан аман қалды. Сотқа арызданған зардап шегуші іс жылы жабылама деп қорқады. Қарағанды облысында халықтың 93% көмірмен қамтылған. Облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына бұл жұмыста қатан бақылауды тапсырды. Қазақстанға осыдан 20 жыл бұрын келген 53 жастағы тұрғын әлі күнге дейін азаматтыққа қол жеткізе алмай жүр. Өзбекстан елінен қоныс аударған өзге ұлт өкілі медициналық көмектен де зейнетақыдан да қағылған. Төл құжатын жоғалтып, талай мекеменін табалдырғын тоздырған азамат қазір тұрғылықты жері жоқ адамның күйін кешуде. Мусо Исраилов жастайынан жетім. Өзбекстандағы балалар үйінде тәрбиеленген ол кеңес әскері сапында борышын өтеп келген екен. 1994 жылы Қазақстанға қоныс аударған азамат 20 жылдан бері заңсыз өмір сүріп келеді. Қолындағы бар төл құжаты 1974 жылғы көрінеді. Қартайған шағында жауапты мекеменің табалдырғын тоздырудан шаршаған Мусоның бар арманы бір елдің азаматы атану. Мен Өзбекстанда тудым, балалар үйінде өстім. Ол жерде 1983 жылға дейін өмір сүрдім. Жұмыс істедім, әскерге аттандым. Бірақ қазір соны дәлелдей алмай жүрмін. Досы мен туған туысы жоқ Мусоға өзінің азаматтық некедегі әйелі көмектеседі. Бірақ оның да қолы қысқа. Сөзінше, құзырлы мекеменің бірінен мардымды жауап ала алмай келеді. Біз барлық мекемелерге жүгіндік, көші-қон полициясына бірінші болып бардық. Есепте тұрғанымызды, тұрмағанымызды білмеймін, бірақ үнемі барып тұрамыз. Ал көші-қон полициясындағылар Мусо Исраиловтың тек қараша айында жүгінгенін айтады. Зейнет жасы жақындаған соң құжат жинап жанталасқан азамат бұған дейін еш жерде тіркелмепті сөздерінше. Бірақ 20 жылдан бері Қазақстан жерінде өмір сүргенін Мусо ақыры дәлелдей алмады. Сондықтан әзірге азаматтыққа қол жеткізу мүмкін емес дейді. Ол ешқандай азаматтықты әлі ала алмайды. Әуелі көші-қон полициясына келіп тіркелу керек. Әрине, өзінің тұрғылықты жері бойынша. Сондағы мамандар әрі қарай жұмысты өздері жалғастырады. Яғни Мусо Исраиловқа әзірге азаматтығы жоқ, куәлігі ғана беріледі. Бұл құжатпен азамат жұмысқа орналасып, тұрмыс құрып, тіпті зейнетақыға қол жеткізе алады. Мейрамгүл Салқымбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда тісін емдетпекші болған әйел ажал аузынан аман қалды. Астана қаласының тұрғыны Әлия Исмайлованың тісіне дәрігерлер бітемені дұрыс жасамай, жүйке тамырында зақымдаған көрінеді. Сотқа арызданған әйел іс жылы жабылама деп қорқады. Өйткені олқылық жіберді деген маман моральдық шығын өтеуден де бас тартып отыр екен. Астаналық Әлия Исмайлова 3 айдан бері Қарағандыда пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Үйткені қонаққа келіп, аяғасты тісі қақсаған әйел жекеменшік тіс емханасымен соттасып жүр. Қаланың қақ ортасындағы жекеменшік емханасына жүгінген 37 жастағы Әлия мамандардың емінен ажал құша жаздадым деп отыр. Анестезия істеп тісімдегі үлкен бітеменің үстіне кішкентай бітеме салды. Үйге келгенімде қатты ауырдым. Көпке дейін шыдап отырдым, бірақ тамақ, су іше алмадым. Әлия Исмайлова дәрігерлер ауырған тісіндегі бітемені алмай емдегеннен кейін бір емес бірнеше тісі бірақ ауырғанын айтады. Түні бойы мазасы кеткен әйел ертеңінде өзге дәрігерге көрінуге бел буған. Ондағылар 37 жастағы Әлияның тісіндегі бітеменің дұрыс емдемегендер аздай жүйке тамырының зақымдалғанын анықтаған. Енді сотқа арызданған астаналық тұрғын кінәлілерден моральдық шығын өтеуге ниетті. Үйдің жанындағы тіс емханасына бардым. Дәрігер тіс тамырын тазартқанда арнайы құрылғылары сынып қалды. Ештеңе етпейді дейді. Бірақ сол тісімде темір қалып қойғанын кейін білдім. Ал әйелдің тісін емдетеміз деп темір ине қалдырып кеткен жекеменшік тіс емханасы жазадан қашпаймыз деп отыр. Тіпті 100 000 теңгелік моральдық шығынды өтеуге де дайынбыз дейді. Тек сот шешімі шыққанда ғана, ал оған дейін сұхбат бермей, сотқа да қатыспаймыз дейді.
Бірақ тісін емдетемін деген Алия Смайылова тіс дәрігерінің емі денсаулығыма зиян келтіргенін сараптама қорытындысы да дәлелдеді дейді. Сондықтан жекеменшік тіс емханасынан 240 мыңның көлеміндегі моральдық шығын өндірілуін талап етеді. Бастысы, кінәлілер қолмен жасағанын мойнымен көтерсе екен дейді. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясында тағы да оқыс оқиға. Металлургия комбинатына тиесілі кранның кабинасы үзіліп кетті. Абырой болғанда, ішінде отырған жүргізуші әйел зардап шекпеген. Әлеуметтік желіде тарап кеткен мына бейнематериалға байланысты ақпарат белгілі болды. ArcelorMittal Теміртау компаниясының баспасөз қызметі хабарлағандай, тексеріс кезінде өндіріске дайындық цехының ашық қоймасында көтергіш кранның кронштейні ақаулығынан кабина үзілген. Тау техникалық бақылау мен комбинаттың техникалық қауіпсіздігі департаментінің сарапшылары шақырылды. Кабина демонтаждан өткізілді. Алайда демонтаж кезінде не себепті ішінде адам болғаны белгісіз. Естеріңізге сала кетсек, 10 қараша газ құбырынан өрт шығып комбинат жұмысы тоқтатылған болатын. Қазіргі таңда қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Ал арнайы құрылған комиссия төтенше жағдайдың себебін әлі жарияламады. Қарағанды облысында халықтың 93% көмірмен қамтылған. Тұрғындар көмірді қолжетімді бағамен сатып алып жатыр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына бұл жұмысты қатаң бақылауды тапсырды. Бүгінде аймағымызда көмір бағасы төмендетілген бағамен сатылуда. Қазіргі таңда көмірдің орташа бағасы 10400 теңге. Көмірді тасу мәселесі де шешілген. Бұл жайында аппарат жиынында өнеркәсіп және индустриалды инновациялық дамыту басқармасының басшысы жауап берді. Көмірді қабылдап сатып жатқан барлық мекемелермен әкімдік меморандумға қол қойған. Қала және аудан әкімдері де көмір сатып жатқан жергілікті мекемелермен меморандумға отырды. Бүгінде ол орындарда көмірдің бағасы 10400 теңгеден сатылуда. Ал ауылдардағы тұрғындарға жеткенше көмір бағасы 11200 теңгеге дейін көтеріледі. Аймақ басшысы көмір тасымалдауда делдалдардың қосымша баға қосуына жол бермей, мекемелермен келісіп, тікелей кеніштерден тасымалдау қажеттігін ескертті. Облыс әкімі тиісті басшыларға жағдайды бақылауға алып, тұтынушылармен байланыс орнатуды тапсырды. Бүкіл әкімдердің жұмысы сіздер мен сіздердің арттарыңыздан тағы тексеру жіберем. Әрбір көмір алған адамнан барып сұрау керек. Аймақ басшысы Ерлан Қошановтың айтуынша, бұл жұмыстардың дұрыс орындалуын жергілікті әкімдер қадағалауы тиіс. Сондай ақ қазіргі таңда үнемі көмір және тариф пен азық-түлік бағасын бақылауда ұстау қажет. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Америка Құрама Штаттары Қазақстандағы ақпараттық ортаны дамытуға 5 миллион доллар бөлмекші. Астанада Интерньюс ұйымы айналысатын 5 жылдық Орталық Азия медиа бағдарламасы таныстырылды. Отандық журналистер мен блогерлерге қандай мүмкіндігі ашылатын туралы келесі сюжетте толығырақ айтатын боламыз. Журналистердің құқығын қорғау және Қазақстанда сөз бостандығын қолдау. Бұл көп жылдан бері елдегі ақпараттық мәдениетті дамытуға үлес қосып жүрген Интерньюс ұйымының негізгі міндеттері. Ақыштың халықаралық даму жөніндегі агенттігі мен Интерньюс арасындағы ынтымақтастық арқасында отандық журналистер білімдерін толықтыруға және тәжірибе алмасуға мүмкіндік алады. Сондай-ақ 5 жылдық медиа бағдарлама Тәжікстан мен Өзбекстанда да жүзеге асырылатын болады. Контент өндіруге арналған гранттар бұлар медианың арасында таратылады. Ал журналистерді оқытуға арналған гранттар, бұлар медиамен жұмыс істейтін арнайы үкіметтік емес жергілікті ұйымдар бар. Міне сол ұйымдармен бірге жұмыс істейміз. Солардың арасынан ең үздік жаңағы ұйымдарды таңдап, соларға арнайы грант береміз. Сол ұйымдар журналистерді оқытады біздің мамандардың қатысуымен. Шарамыздың басты мақсаты бұл жалпы бағдарлама туралы жер-жерге ақпарат беру. Негізі бағдарлама 3 елге арналған. Ол Қазақстан, Тәжікстан және Өзбекстан. Қазақстанның ішінде айтатын болсақ, бұрын біздер көбірек аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарына көбірек көңіл бөлген болсақ, қазір барлық медианы, оның ішінде тек ресми бұқаралық ақпарат құралы ретінде тіркелген медиа емес, жалпы блогерлер, не болмаса жаңа форматта пайда болып жатқан топтар, әлеуметтік желідегі топтар. Міне осы жаңа формадағы мына медиамен жұмыс істейтін қоғамның түрлі жаңағы
адамдарын, түрлі-түрлі үйімдарын бірге ынтымақтастуға шақырамыз. Олар қатса алады бәрі гранттарға да, одан кейін тәжірибемен алмасуға да, және тәжірибені алуға да. Бағдарламаны АКШ-тың халықаралық даму агенттігі қаржыландырады. 5 жыл бойы агенттік әртүрлі тренингтер мен шеберлік сыныптар өткізу үшін 5 миллион доллар бөлуді жоспарлап отыр. Медиа бағдарламаның тұсаукесеріне АКШ елшілігі және халықаралық даму агенттігінің өкілдері қатысты. Олар бағдарламаның басым бағыттарының бірі қазақ бұқаралық ақпарат құралдарын дамыту екенін атап өтті. Біз көп жылдар бойы Интерньюспен қарым-қатынас орнатып келеміз. Бұл жолы біз Орталық Азия бағдарламасында қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдарының дамуына баса назар аудардық. Қазақстанда көптеген қабілетті және талантты журналистер бар. Біз оларды қолдауға дайынбыз. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, журналистиканың және мазмұнның сапасын жақсарталамыз деп үміттенеміз. Медиа бағдарламаның алға қойған үш міндеті бар. Олар бұқаралық ақпарат құралдары үшін құқықтық ортаны жақсарту, халықтың ақпараттық сауаттылығын арттыру және журналистердің кәсіби деңгейін көтеру. Айта кету керек, ауқымды бағдарламаға аймақтық бұқаралық ақпарат өкілдері мен блогерлер қатысатын болады. Тоқжан Лянова, Жарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Замандас 2018 байқауының үздіктері анықталды. Аймағымыздың дамуына үлес қосқан өз саласының майталмандарын анықтайтын шара өңірімізде биыл 11-ші мәрте ұйымдастырылды. Аталмыш байқауда іріктеуден өткен 20 үміткер 5 номинация бойынша бақтарын сынады. Замандас байқауы биыл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қалалық әкімдік пен қалалық мәслихаттың қолдауымен өтті. Жыл сайынғы дәстүрге айналған шараның мақсаты жұмысшы мамандықтардың беделін арттыруға бағытталған. Байқауда денсаулық, спорт, білім және мәдениет пен бизнес салалары бойынша жетістікке жеткен азаматтардың атқарған жұмыстары бағаланды. Өз мамандығының үздіктерін анықтайтын сайысқа 30 жасқа дейінгі тұлғалар қатыса алады. Биылғы осы конкурстың тақырыбы мынау, біз жастарға арнадық. Өйткені жастар өздерінің жасына қарамастан, біз былай байқап қарап жүрміз, өзінің еңбегімен, өздерінің шығармашылығымен, бәрімен қаламыздың дамуына үлкен үлес қосып жатыр. Байқау жеңімпаздары интернет дауыс беру арқылы анықталды. Мықтыларды анықтауда қарағандылық тұрғындары белсенділік танытып, 23 000-нан астам адам қатысқан. Нәтижесінде рақымшылық номинациясы бойынша Айсәуле Бекболатқызы үздік атанды. Ол номері 3-ші отбасылық денсаулық сақтау емханасында 2012 жылдан бастап аға медбике қызметін атқарады. Бұдан бөлек ең үздік медбике конкурсында да жеңіске жеткен. Ақ халатты Абзал Жан науқастарға сапалы ем жасап, мүмкіндігінше көмектесу басты парызым дейді. Бүгін міне замандас 2018 өтіп жатыр. Бүгін де жеңімпаз атандым, өте қуаныштымын. Ақалатты абзажан болу әркімнің де арманы деп ойлаймын. Халықтың денсаулығын нығайту үшін, халықтың денсаулығын жақсарту үшін тек қана біз көптеген жұмыстар жасау керек. Рақымшылық аталымынан бөлек батыр номинациясында Абдыраш Аян жеңіске жетті. Ал Абелдин Рустам Насихат, Исабек Айбол Табыс және Александр Урмашов шабыт аталымдары бойынша үздік деп танылды. Салтанатты кеште жеңімпаздарға арнайы алғыс хаттар мен байқау мүсіншесі табыс етілді. Асем Қажыбек, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көпшіліктің сұранысы бойынша Қарағанды Томск бағытындағы жаңа жолаушылар пойызы іске қосылды. Енді қазақстандық жастар студенттер қаласы аталған Томск шаһарына кедергісіз қатынау мүмкіндігіне ие. Жоба жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы мен Ресейлік федералды жолаушылар компаниясы филиалының бірлескен жұмысының нәтижесінде іске асып отыр. Ұлттық би, музыкалық оркестр мен әсем әуен. Жаңа бағыт бойынша сапарға шыққан алғашқы жолаушыларды көпшілік сән салтанатымен шығарып салды. Тұсаукесер рәсіміне қазақстандық және ресейлік компания өкілдері, сала ардагерлер мен жергілікті шенеуніктер қатысып, теміржол құрамына сәтті сапар тіледі. Жаңа бағыттың ашылуын қазақстандықтар мен көршілес Ресей елінің азаматтары жоғары бағалайтынын сенімдімін. Біздің қалаларымызды ұзақ жылдық экономикалық, технологиялық және академиялық қарым-қатынас байланыстырды. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы жаңа жетістігімен құттықтаймын. Жолаушыларға сәт сапар тілеймін. Станция қоңырауы жолаушылар мен шығарып салушыларға теміржол құрамының сапарға аттанатынын хабарлады. Аталмыш бағыт бойынша сұраныстың жоғары екендігі сонша алғашқы құрам билеттерінің 95% сатылып кеткен.
қарағандылық тарап, халықаралық жобаның маңыздылығы зор екендігін айтады. Бұл біздің кезекті халықаралық жобамыз. Бүгінгі таңда қос мемлекет арасында тығыз ынтымақтастық бар екендігі белгілі. Жолаушылар тасымалын қамтамасыз етумен қатар аталмыш жоба тәжірибе алмасуға да үлкен мүмкіндік береді. Басты мақсат қызмет сапасын арттырып, халыққа қажетті қосымша сервис түрлерін ашу. Теміржол құрамындағы жаңа вагондар жолаушыларға қолайлы жағдай жасау үшін био-әжетханалар, желдету мен ауаны баптау жүйелерімен жабдықталған, мүмкіндігі шектеулі жандарға арнайы жасақталған купе де бар. Поезд өз бағыты бойынша еліміздің және көршілес мемлекеттің ірі қалалар арқылы өтеді. Сол себепті де екі күнде бір тұрақты түрде жүретін болады. Бұл болашақ үлкен екі жаққа да тиімді жоба деп санаймын. Себебі сұраныс жоғары. Пойыз бағыты бойынша екі мемлекеттің әрі қалалар арқылы өтеді. Ресейдің Барнаул, Новосибирск, Томск қалаларында өте көп қазақстандық студенттер білім алып жатыр. Аталмыш бағыт студент жастардың кедергісіз қатынауына мүмкіндік сыйлайды. Пойыз 1780 шақырым қашықтықты 36 сағатта бағындырады. Билет құны 26,000 теңгеден 42,000 теңгеге дейін. Мерзімнен бұрын сатып алушыларға арнайы жеңілдіктер де қарастырылған. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы алдағы уақытта басқа да ірі халықаралық жобаларды жүзеге асыруды көздеп отырғандарын айтады. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтыған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4206-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.